Ассалаумағалейкум достар, сендермен бүгін бұл мен Нойл. Бүгін біздер деген Бравл Старс ойнауды жалғастырамыз. Бүгін достар біздер мына жердегі мына квестті бәрін орындайтын боламыз. Квест орындалуына аз қалыпты. Так, осыдан кейін өзі тоқтайды екен. Сосын достар біздер осы Эдгарды праймға жеткізуге тырысамыз. Біздер алдыңғы видеода Шеллиді праймға апардық. Міне бізде прайм болған. Прайм 1 деп тұр. Енді осы видеода Эдгарды хотя бы 500 кубокқа дейін апарам ба деп ойлап отырмын. Көреміз. Осындай заттар сатып алдым және де так, Эдгарды тағып аламыз. Және де достар біздер мына жердегі ана сыйлықтарды аламыз қазір. Видеоға сіздер қазірден лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліп қойыңдар. Ал біз ойнап қайтайық, кеттік. Эдгармен және де бір рет ойнап көрдім. Мынау нормально, кәдімгі уроны бар ше. Бірақ андай да, алысқа ататындарға атака жасау өте қиын екен. Яғни жеткізбейді, аналар қашып жүріп ата береді да, бұнымен болса сен жете алмайды екенсің. Сол себепті жақындағы адамдарға ол тек. Қараңыздаршы, ататын жерде кішкентай. Мына өз жақындасаң қазір, жақындағаннан кейін болды, тірі шықпайды. Так, бізде мына жерде мынау біреу жүр. Осыны да өлтіріп тастайық. Мынау қашып кетпесін. Мынаны жіберіп алмау керек бізге, не болса да. Йо, мына жаққа секіріп кеттім. Зор болды. Мына жақта тағы да Эдгар жүр, достар. Йо, не болды мына жерде? Мына секіреміз. Мынау не тіреліп қалып отыр менің адамым. Все нормально. Давай, давай, давай. Төбедеген жіберіп жібермеу керек мынаны. Ай, әдемі. Бір қулағаннан кейін соңына дейін қулау керек та. Жаңа ана жерде бәрі жиналған кезде бәрін өлтіріп тастауға шанс бар еді негізі, әлде жоқ па еді? Бір нормально алысқа ататын адам болғанда болуы мүмкін негізі. Қараңдаршы, мынау жеткізбейді, мыналар қашып жүре береді да ше. Ал біз болсақ бұнымен осылай барамыз деп. Мен алдап кеттім деп тұр ғой бұл типа, иә. Так, мынаны өлтіру керек енді. Так, ё-моё, істей алмай қалдық. Болды ғой, бұдан қашып жүре береді ғой өйстіп. Қайтып жақындаймыз. А, жоқ, өзі келе жатыр. Алдына секіреміз. Давай, давай, давай. Все, осы жерден ұттық деп ойлаймын. Так, біздерде бірінші ойын бітті, достар. Қазір не сыйлық береді көреміз. Редкий дейді, нормально. Слабый, достар, слабый сыйлық. Мына жақта магазинде бізде подарка деп тұр. Не подарка алып алайық. Так. Бізге мынандай очко силы беріп жатыр. Так, мына жерде де бірдеңе беріп жатыр. Так. Бір скиндар, достар, бұл жерде какой-то. Достар, ана жерде бізде қанша жаңа 50%-лық скин көріп қалдым. Міне. ПСЖ-ның киім киіп алған, достар. Шелли ПСЖ-ның киім киіп алған. Нормальный скин негізі. Ала алайын ба әлде, достар, керек емес па? Мен болып, по идее, ары қарай Шеллимен ойнамайтын сияқтымын. Өйткені праймға жетіп қойды ғой. Так, әлде ала салайын ба, достар? Бір жағынан әдемі екен. ПСЖ емес, ПСЖ емес, Барселона болғанда алар едім. Әттеген ай, кеттік, ойнай берейік. Достар, біздерде ойын басталды. Мына жақта мен біреу өлтірмекші. Қайдан білсін өзі өлетін. Мына қашып кетпеу керек мынау. Все. Мына жақта тағы Эдгар жүр бізде. Мыналарға жете аламын ба ас жақтағылар? Ана біреулер қаша береді. Так, ұста. Ё-моё, істемей алу. Жоқ, секірудің қажеті жоқ па, әлде қажет па? Шыны, Эдгар деген кайф екен. И то мен андай навыгын ашып алдым, достар, бұның. Егер біреуді Ұрсам, яғни урон берсем, маған хп болып толады. Қараңдар, міне 839 хп-дан толып отыр ғой. Көрсетемін, мынамен ұрсын, хп-ны алып ұрмаймын сонда, міне 928-ден толып жатыр да. Мықты боец екен Эдгар деген. Так, бізде редкий, по-любому редкий түседі ғой бұдан. А, жоқ, ауысып кетті. Либо сол жасыл, либо көк қой бізде. Мына жақта бізде хаус дроп беріп жатыр. Бұдан не түседі екен? Бұдан да сол шама болды ғой. Так, бізде тағы не беріп жатыр? Мына төбе жақта бірдеңе беріп жатқан сияқты тағы да. Так, 1000 монета. Болды ма? Все. Кеттік. Тағы бізде 4 ойын керек екен. 4 ойын қатарынан тоқтамай ойнап тастаймын мен, иә. Сразу ше, андай быстрее матч деген басып ше. О, мынау толып кетті. 4 ойын бірден ойнап тастайық, одан кейін ана 4 ойын ашамыз. Так, мынаған секірсем жете аламын ба? Әлде былай қарай секірейік. Алман шығамыз сол кезде. Енді мына, мынау маған жүгіріп кетті. Секірген жақсы болыпты негізі, а то мынау маған жүгіріп келе жатыр еді. Так, мынаны өлтіру керек бізге. Маған басымды айналдырып тастады, достар. Алдына секіреміз. И все. Мынау қашып кету керек бізге. Мына қарай секірейік. Бірі тұрғанда өлер еді. Все, зонадан өлді ма? Енді мынаның алдынан шығу керек бізге. Так, қашып кетеді. Не болсын, уақытта интернет нашар болып қалады. Зор болды бұл негізі ше. Бірге бір қалған кезде. Ха-ха. Все, жеңдік әйтеуір дегенде. Так, кеттік, тағы да бастап кетейік бірден. Сол кезде төрт рет дәл бастап кетсек, ана жәндегі 4 дропты аламыз. Бізде басталды. Мына жерде мен ғана екен прайм, қалғандары прайм жоқ ау деймін басқаларында. Давай, давай. Все. Смело ғой бұндайлар маған. Оппана. Оппана. Үстіне алып. Ей, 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 ей. Хоп, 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 хоп. Сонда қашып жүре беремін деп ойлап тұр ма бұл? Не? Бүйтеді бұлар, қаша береді. Түсіңізші, қаша бермей. Ей, айналып жүре бересің бе? Все. Енді мынау да қашады енді, қараңдар. Бұны бүйтеміз, бұл қашатындар ше. Осыны секіріп жетіп алу керек бұлар, а то деген қашып жүре береді да. Давай. Охо, мыналар қырылып отыр ғой өздері. Давай, смело. Екінші ойын бітті. Екі ойын қалды, тағы кеттік, тез-тез ойнап тастайық. Так, бұл жерде де прайм өзім ғана. Қараңдаршы, прайм 1 деп тұр ғой менде. Сонда менде прайм 2 адам толтырсам екеу болады ғой, ә. Нормально, нормально. Ей, мынау, мынаны жіберіп алмау керек точно. Ей. Чё, жата берсінші анау, керек емес. Мынаған жете алу керек. Давай, давай. Всё. Вон жақтан тағы да келе жатыр. Өлетін бала молаға жүгіреді дейді. Әдемі болды. Так, мына ас жақта қырылыс кетіп жатыр. А, жоқ, жалғыз өзі екен. Андай коробка сындыра алмай жатыр. Ай, әдемі. Жәндегі мен ана біреуді өлтірдім ғой бас жағында. Ең алғашқы киллім, соның несі әлі жатыр ғой, ешкім алмаған. Оппана. Қашамайсың ғой айтсам. Болды. Ойбай, осы жаманша үстіңе жабыстырып қойса. Все. Үшінші жеңіс бар. Соңғы ойын қалды. Кеттік, тез бастап кетейік. Мынау мен мынандай найзағайымды алып қашып бара жатыр ғой. Так, ана төбе жақта адам көріп қалдым. Қазір барамыз осыған. Ей, мына секірме. Все, мына жерді сындырып кете салайық. Тағы кім бар бізде? Мына ас жақта да адамдар бар екен. Так, қалай жетеміз бұларға біз? Менде бір ой бар. Давай, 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 ей, ұрсай. Бара келді. Әлі бізде, достар, 5 адам бар. Оның екеуі мына жерде жүр. Все, біреуі кетті. Мына жақта ана екеуі бір-бірін атамай жүр ме әлде? Мені атамай жүр ме бұлар? Так, алдына секіру керек мынаны. Все, ұттық деп ойлаймын енді, анау шли бір оқтан өлтірмесе. Так, бізде полный победа болды. Кубогымыз 112 болыпты, нормально. Бізде төртеу ашамыз. Редкий, редкий, редкий. Қазір үшеуі де редкий болса таңғалмаймын мен. Тоже редкий. Әдемі болды. Так, бізде басқа беретін ештеңе жоқ па әлде? Бітті ма? Мына төбе жақта бір бәле беріп жатыр бізге. Так, мынандай, очко силы беріп жатыр, монета, тағы да очко силы, монета беріп жатыр. И мына жерде, достар, бізде бір боец тұр. Опциямыз болсын. Бір ойын ойнасақ, яғни 18 кубогымыз болса алады екенбіз. Так, мен заданияларды орындап қойдым бәріне. 18 кубокты кіммен аламыз, достар? Менде айтпақшы, боецтер саны 17. Мен енді осылар неге апарғым келіп тұр, жаңағыдегі праймға. До конца дамытайын ба әлде? Осы нормально ма осы күйі? Так, мынаны алып алайық. Кеттік, достар, тағы да, екі ойын ойнап қайтайық. Жаңағыдегі бізде персонажды алу үшін. Қайдасың? Шыға ма ана адам? Әлде бір жерде тығылып отыр ма? Қалай ойлайсыңдар? Мына жақта жүр екен ғой. Давай, давай, давай. Вот, мынау өзі келді қасыма. Бірақ қашып кетті тағы. Ол қатты жүгіре ма әлде менің адамым өзім жүгіре алмай жатырмын ба мен? Қараңдаршы, алдап қояды екен, ә? Қашанға дейін қашып жүремін деп ойлап тұр ғой бірақ. Ой, өйстіп уақыт созатындар жек көремін ше. Өлетінін біліп тұрса енді келесісі болады ғой. Так. Былай бұрылады, иә. Осы жерде күте тұрайыншы, екі жақтың бірінен шығады өзі ақ. Все, осы жерден өлді ғой енді. Все, бізде 13 кубок бар. Бізге 18 керек еді, иә? А жоқ, бізге 20 кубок берілді ме сонда вообще? Көрейікші, достар. Сондай болды ау деймін, ә? 20 кубок, бәсе. 20 кубок берілді, ана адамды алды қал. Так, Роза деймін аты. Байқамай қалдым жөн. Иә, Роза екен. Так, осындай боец алдық, достар, бүгінгі видеода. Міне тұр ғой. Қолына кактус киіп алыпты. Нормально. Мынау. Так, жоқ, бұл тоқта тұр, бұл емес. Мен оны қазір іздесем таппайтын сияқтымын, қоя салайын. Ал достар, осымен осы видео аяқталды. Видеоны ұнаса лайктарыңды басып, арнаға тіркеліп қойыңдар. Сендермен бірге бұл мен Нойл. Келесі кездескенше қош сау болыңдар. Давайте.